Сәлеметсіз бе! Егер де сіз мұғалім болсаңыз, онда бұл бес сайтты сізге білу міндетті. Бірінші сайт – Күнделік kz. Күнделік kz бізге бағалармен жұмыс жасауға, журналдық бағаларды және қорытынды жұмыстармен жұмыс жасауға көмектеседі және де сабақ кестесін көруге, ата анамен байланыс алуға мүмкіндік пайда болады. Келесі, бұл сайтты бәріміз білеміз, бірақ та 80% мұғалім оның мүмкіндігін толық қолданбайды. Екінші сайт – canva.com. canva.com бізде визуалды материалдарды, презентациялар және де графикалық материалдарды жасауымызға көмектеседі. Оның ішінде презентация, сертификат, постер сияқты осындай графикалық дизайндарды жасай аламыз. PowerPoint-тан шаршасаңыз, онда Canva сізді құтқарады. Үшінші сайт – learningapps.org. learningapps.org бізде интеллектуалды ойындарды және де сабаққа керекті визуалды тапсырмаларды жасауға көмектеседі. Оның ішінде интерактивті тапсырма, ойындар, тесттер құрастыруға болады. Балалар үшін ең қызықты сайттардың бірі осы сайт болып табылады. Келесі – Google Forms. Google Forms бізге сауалнамалар және де басқа да тест тапсырмаларын, сұрақтармен жұмыс жасауға көмектеседі. Оның ішінде тест, сауалнама автоматты тексеруге көмектеседі. Бір рет жасап алсаңыз, қайта қайта қолданасыз, яғни сабақта оқушыларға тапсырма беру үшін және де сауалнама ретінде кері байланыс алу үшін көмектеседі. Келесі – Чат GPT немесе жасанды интеллект құралдары. Жасанды интеллект құралдары қазіргі кезде өте қарқынды дамып келе жатыр. Соған сәйкес сабаққа да осы құралдарды пайдалану арқылы өзіңіздің сабағыңызды қызықты ете аласыз. Оның ішінде сабақ жоспарын жасай аласыз, тапсырма жасай аласыз және де өзіңіздің сабағыңызға керекті идеяны ала аласыз. Жасанды интеллект мұғалімді алмастырмайды, бірақ жақсы көмекші болады. Осы сайттардың қайсысын бұрыннан қолданасыз? Комментарийге жазыңыз, каналға жазылыңыз. Мұғалімдерге арналған пайдалы контенттің бәрі осы арнамызда. Егер де сіздерге жасанды интеллект бойынша басқа да материалдар жасау керек болатын болса немесе видео материалдар дайындау керек болатын болса немесе жасанды интеллект туралы білгілеріңіз келсе, үйренгілеріңіз келсе, осы WhatsApp номерге жазсаңыздар болады. Арнаға тіркеліп алыңыздар, келесі видеоларды үзбей қарап отырыңыздар.